Сәлеметсіздермен. Дәріс сабағы нөмірі 4. Тақырыбы қоршаған ортаны қорғау реттеу мен басқару және әкімшіліктік бақылау құралдары. Жоспар 1. Қоршаған ортаны қорғауды реттеу мен басқару құралдарының жіктелуі. 2. Әкімшіліктік бақылау құралдарына сипаттама. Бүгін сабақта осы екі сұрақты қарастыратын боламыз. 1. Қоршаған ортаны қорғауды реттеу мен басқару құралдарының жіктелуі. 1. Әкімшіліктік бақылау құралдары, 2. Экономикалық құралдар, 3. Моральдық этикалық әсерлер құралдары. Осындай 3 топқа бөлінеді. Әкімшілік бақылау құралдары. Әкімшілік бақылаудың міндеті белгілі бір шектеулер қойып, қосымша міндеттер жүктеу. Заңмен, үкіметтің актілерімен, ведомстволық актілерімен, сонымен қатар осы қадағалауды жүзеге асыратын органдар бекіткен талаптар мен арнайы тәртіптерді орындау үшін бақылауды жүзеге асыру негізгі қызметтері болып табылатын бірқатар мемлекеттік басқару органдарының құқық қорғау қызметінің арнайы түрі. Әкімшіліктік бақылау құралдарына жатады. 1. Экологиялық, табиғи ресурстық заңнамалар мен экологиялық талаптар. 2. Экологиялық мониторинг, 3. Экологиялық стандарттар мен нормативтер. Бұған ластау көздеріне ластаушы заттарды тастау нормативтері мен лимиттері, улы қалдықтардың түзілу және тасталу нормативтері, су мен орманды пайдалану лимиттері, биоресурстарды ұстау аулау квоталары, ерекше қорғалатын табиғи аумақтарға бару нормативтері, кәсіптік маңызы бар жануарларды аулау, жабай өсімдіктерді жинау нормалары, арнайы орындарға ластаушы заттарды тастау, улы заттар мен ауыр металдарды пайдалануға тыйым салу сияқтылар жатады. 4. Шаруашылық әрекеттерді лицензиялау. Бұған қоршаған орта мен адам денсаулығына әсер етуіне байланысты экологиялық мониторинг пен бақылауды қамтамасыз етуді басқару жатады. 5. Экологиялық сертификаттау. 6. Қоршаған ортаға әсерді бағалау және жобалардың экологиялық экспертизасы. 7. Экологиялық және ресурстық мақсаттық бағдарламалар. 8. Экологиялық аудит. Міне осылар әкімшілікті бақылау құралдарына жатады. Бұларды енді жеке-жеке қарастырайық. 1. Экологиялық табиғи ресурстық заңнамалар мен экологиялық талаптар. Қазақстан Республикасының экологиялық заңнамасы Қазақстан Республикасының конституциясына негізделеді және осы кодекс пен Қазақстан Республикасының өзгеден нормативтік құқықтық актілерінен тұрады. Егер Қазақстан Республикасы ратификациялаған халықаралық шартта осы кодекстегіден өзгеше ережелер белгіленген болса, онда халықаралық шарттың ережелері қолданылады. 3. Осы кодекс пен Қазақстан Республикасының қоршаған ортаны қорғау саласындағы қатынастарды реттейтін нормалары бар, өзге де заңдарының арасында қайшылық болған жағдайда осы кодекстің ережелері қолданылады. 4. Қоршаған орта объектілерін қорғау мен пайдалану және ерекше қорғалатын табиғи аумақтар саласындағы қатынастар осы кодексте реттелмеген бөлігінде Қазақстан Республикасының арнаулы заңдарымен реттеледі. Экологиялық мониторинг. Экологиялық мониторингі табиғи құбылыстардың және антропогендік іс-әрекеттердің әсерінен қоршаған орта жағдайының өзгеруін бақылау, бағалау, тексеру және болжау жүйелері. Мониторинг деген термин монитор, сақтандырушы, қадағалаушы деген латын сөзінен аударылған. Бұл термин Біріккен Ұлттар Ұйымының қоршаған орта жөніндегі Стокгольм конференциясының алдында 1972 жылғы маусымдағы бақылау ұғымын толықтыру ретінде пайда болды. Экологиялық стандарттар мен нормативтер. Стандарттау экология саласында стандарттау жөніндегі ұлттық және халықаралық ұйымдармен қызметте маңызды рөл алады. Стандарттар табиғатты қорғау және ресурстарды пайдалану саласында қатынастарды реттеудің қажетті құрал ретінде қарастырылады. Стандарттар бұл қоршаған ортаның сапасын басқару құралы.
Экологиялык стандарттаудын маңызды аспектилеринин бири өндүрүш калдыктарын пайдага асыруу жана тутуунуу. Экологиялык нормативдер адамдын өзүн коршаган табигый ортага уруксат этилген шектерге таасир этүүнө ғылымий негизделип заңнамалык тургунда белгиленген шамасы. Экологиялык нормаларды енгизүү мына миндеттерди чечүүгө мүмкүндүк береди. Нормативдер адамның қоршаған ортаға ықпалының деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Қоршаған ортаның мониторинг тек табиғатты байқауған ғана құрылмайды. Бұл байқау мәнді болуға тиіс. Ол техникалық көрсеткіштер көмегімен ауаның, судың және тағы басқа ластану деңгейін анықтауға тиіс. Нормативдер мемлекеттік органның табиғат пайдалану қызметін бақылауды жүзеге асыруына мүмкіндік береді. Экологиялық бақылау мынадан көрінеді. Ол табиғаттың қалай ластануын анықтау емес. Керісінше оның ластануының белгіленген нормативтерден қандай деңгейде артып кетуін анықтайды. Экологиялық нормативтер олардың асып кетуі жағдайында жауапкершілік шараларын қолдану үшін негіз болып табылады. Көбінесе экологиялық нормативтер кінәлі адамды жауапкершілікке тартудың бірден-бір өлшемі болады. Мысалы, кәсіпорынның қалдықтарын шығарындысына рұқсаты бар делік. Сондықтан табиғат ластау фактісінің өзі жауапкершілікке тарту үшін негіз болып табылмайды. Егер кәсіпорын қалдықтар бойынша белгіленген нормативті арттырып жіберген жағдайда, оны жауапкершілікке тартуға болады. Шаруашылық әрекеттерді лицензиялау. Лицензиялау заңды тұлғалардың шаруашылық қызметін әкімшілік реттеу әдісі. Ол тізбесі заңмен айқындалатын қызметтің жекелеген түрлерімен айналысу үшін арнаулы рұқсат алуды көздейді. Экологиялық сертификаттау. Экологиялық сертификаттау нормативтік техникалық құжаттар, ұлттық және халықаралық стандарттар талаптарына адам өмірі мен қоршаған ортаға өнімнің қауіпсіздік сәйкестігін растап, өнімді экологиялық сертификаттау ерікті түрде өтінім беруші қалауымен жүргізіледі. Экологиялық сертификаттау мақсаты өнім өндірушілерді тұтынушының денсаулығы, өмірі, мүлкі және тұрған ортаның қауіпсіздігін қамтамасыз ететін, қоршаған ортаны аз ластайтын технологиялық процестерді қолдану және өнімдерді шығаруға ынталандыру. Өнімдердің көп түрі үшін экологиялық сертификат және белгі олардың бәсекелестігін анықтайтын негізгі фактор саналады. Қоршаған ортаға әсерді бағалау және жобалардың экологиялық экспертизасы. Экологиялық экспертиза немесе сараптама бұл көзделіп отырған шаруашылық өзге қызметтің қоршаған орта сапасының нормативтеріне және экологиялық талаптарға сәйкестігін белгілеу. Сондай-ақ осы қызметтің қоршаған ортаға ықтимал қолайсыз әсерлерінің және олармен байланысты әлеуметтік салдарлардың алдын алу мақсатында экологиялық сараптама объектісін іске асыруға жол берілуін айқындау. Мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүргізу мерзімі мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүзеге асыратын органдарға берілген сәттен бастап, бірінші санаттағы объектілер үшін 2 айдан, екінші санаттағы объектілер үшін 1 айдан, үшінші және төртінші санаттағы объектілер үшін 10 жұмыс күнінен аспайды. Экологиялық және ресурстық мақсаттық бағдарламалар. Экологиялық бағдарламалар белгілі бір территорияларда тіршілік ететін организмдер мен жеке түрлерді зерттеуді қарастырады. Екі жағдайда да бағдарламаның мақсатын, сипаты мен көлемін анықтап алу қажет. Әрбір зерттеудің мақсаты қандай бір мәселені шешу немесе гипотезаны сынау, тексеру болып табылады. Бағдарламаның мақсаты анық және онда жалпы міндеттермен қатар нақты міндеттер де болуы тиіс. Экологиялық аудит. Экономикалық субъектілер қызметінен келетін экологиялық тәуекелдің ауқымын айқындау және оларды төмендету, болдырмау мақсатымен олардың қызметінің ұлттық табиғат қорғау заңдарының талаптарына таңдаулы экологиялық іс тәжірибеге немесе компанияда қабылданған саясатқа сай келуін тәуелсіз бағалаудың арнаулы рәсімі.
ішкі және сыртқы экологиялық аудит түрлеріне бөлінеді.